Ғали Мақатаев, Хан Тәңірі. Шынның мен танымаймын аласасын, төбеде аласамен таласасың, Тянь-Шаньның шашақтаулы найзасындай, қайсысың хан тәңірмен жанасасың? Шынның мен ұнатамын биіктігін, шырқай кеп шыңырау көктен сүйіпті күн, түндігін түріп тұрған көк аспанның, қанекей хан тәңірінен иықты кім? Егер де құдірет болса бөлшегіндей, алдында құдіреттің көршегіндей, шаншылып әнеу тұрған хан тәңірі, шапшыған Тянь-Шаньның емшегіндей, күнде оның баурайында дөңгеленген, буалдыр, бозғыл шайы перделеген, бойында хан тәңірінің бұғып жатқан, алапат аяныш бар жерге деген, тіктір ол қырын қарап сай-салаға, күн көркі көк мекені Айша қала, қалғымай қанша жылды өткерді екен, тәкаппар Тянь-Шаньдағы қайсар аға. Таудың мен ұнатпаймын тапалдығын, тапалдан талайырақ татар жұғын, сүйем мен табиғаттың ұлылығын, сүйем мен табиғаттың қаталдығын.